Саламатсыздар ма бағбандар? Біздер органикалық егіншілікпен айналысамыз. Органикалық егіншілік дегеніміз не? Органика дегеніміз не? Органика дегеніміз жерден қылтиып шыққан өсімдіктің барлығы, тамыры, сабағы, жапырағы, барлығы органикаға жатады. Осы органиканың өзін пайдалана отырып, топырақты құнарландырамыз. Органика қосып, органикалық тыңайтқыштарды қосып құнарландырамыз. Жердің өзінен шыққан органиканың барлығын қайтадан жердің өзіне береміз. Ол шіріп, тыңайтқышқа айналып, осы біздің егетін егінімізге, бақшамызға қорек болады. Міне қараңыз, біздер қияр ектік, қызанақ ектік. Барлығының түбінде кепкен шөп жатыр. Міне кепкен шөп жеміс ағаштарының түбінде де жатыр. Бұлар бірнеше жыл жата береді. Астын ашып қарасақ, астынан шіріп, міне қараңыз, құрттар жүр. Құрттар өздері осы қураған шөптердің шіріндісін жеп, тыңайтқышқа айналдырып береді. Және біздің жерімізді әрлі-берлі жүрген жолымен біздің топырағымызда ауа барып, тамыр ауамен демалуға мүмкіндік болады. Міне қараңыз. Кесілген жеміс ағашының жапырағы, сабағы барлығы осы жерге қайтып беріледі. Өзі шіріп, осы жеміс ағаштарына қорек болады. Жеміс ағашы болсын, бақша болсын, барлық жерге жұлынған шөпті тастай береміз. Ол өздігінен осылай қурап, топырақты эрозиядан сақтайды, жерімізді құнарландырады. Ол біртіндеп міне топыраққа араласып, шіріп, тыңайтқыш болады. Жеріміз, топырағымыз дәл осылай құнарланады. Ол қиын емес, өте оңай. Еш нәрсені біз сатып алмаймыз. Барлығы осы өзіміздің бақшадан шығатын бақшаның жеміс ағаштарының қалдықтары. Қараңыз. Барлық жерде жұлынған шөптің барлығы осылай жатады. Еш қайсысын далаға шығарып өртемейміз. Осылай жеріміз біртіндеп, топырағымыз біртіндеп құнарланып, топырағымыз